Assalamu alaikum ardақты ағайын. Қазіргі таңда біз қазақ еліне тәуелсіздік аспаннан түскендей күн кешіп, жайбарақат өмір сүрудеміз. Ал осы тәуелсіздік жолында күресіп, өмірін құрбан еткен батырларымызды қазіргі жас ұрпақ көбінесе танымайды. Бірақ сол батырларымыздың рухына бас иіп, тағзым етпесек, ертең қазақ елі басқа ел батырларының құрбанына айналмасына кім кепіл? Сондықтан да қазақтың тәуелсіздік жолында құрған болған батырлардың есімін барынша мадақтап, ел арасында кеңінен насихаттау керек. Міне, осындай нар тұлғалы батырларымыздың бірі Тоба Нияз Алниязұлы. Және де менің бүгінгі бейнеролигім осы керемет батырға арналады. Өкінішке орай осы батырымыздың есімі әлі күнге дейін беймәлім болып, тіпті Тоба Ниязды жау етіп көрсету әлі де жалғасып келеді. Журналист Спановтың тілімен айтсақ, бүкіл қазақ халқына еңбек сіңірген төбекеңді бүгінде біреу білсе, біреу білмейді. Өйткені Тоба Нияз атын атауға күні кешеге дейін құлық танытпағаны былай тұрсын, тіпті тыйым салынып тұрды. Сонымен Тоба Нияз батыр деген кім? Тоба Нияз 1875 жылы бұрынғы Закаспий облысы Маңғышлақ үйезі Жеменей болысында Әлнияз Пұсырманұлы деген қарапайым қазақтың отбасында дүниеге келген. Шыққан тегі Адай руы. 12 атасынан бері қара табан кедей болса да, Тоба Нияздың арғы аталары мықты болған екен. Мысалы, Тоба Нияздың арғы атасы Ерқонай Кенжеұлы ел аузына іліккен атақты батыр, талай жоңғарды жер жастандырған палуан болған. Бала кезінде Тоба Нияз ауыл молдасынан білім алып, арабша жаза да оқи да білген. Осы жерде айта кететін жай, Тоба Нияз кедей отбасынан шықса да, ол өзінің зеректігінің арқасында Батыс Қазақстанға танылған әйгілі би, атақты Сырым батырдың туған жездесі Жаналының көзіне түсіп, бір шама уақыт одан дәріс алады. Тоба Нияз бабамыздың өзі айтқандай, 13 жасында әкесінен айырылып, ол іні қарындастарын қамқорлығына алып, арпа қазып, тары еккен, етікші де болған, жона тіліп, ер шапқан, киіз үй жиһаздарында жасай білген. Жастайынан тілге шешен, аңғарымды, зерек болып өскен Тоба Нияз 14 жасынан бастап ел ісіне араласа бастайды. Ақыры өзінің ақылы мен даналығының арқасында Балаби деген атаққа ие болады. Көзі көрген қариялардың айтуы бойынша Адайдың атақты Мәтжан биінің өзі Тоба Нияздың шешендігі мен тапқырлығына сүйсініп, көбіне даудың соңғы түйінін қазақтың қара баласы Тоба Нияз айтсын деп уәж білдірген екен. Кейін Мәтжан би Адай руының билігін өзінен кейін осы Тоба Ниязға қалдырып, одан көп үміт күткен екен. Сонымен қатар Тоба Нияз ат құлағында ойнайтын шабандос әрі ер жүрек болып өседі. Түркмендер мен Астрахан қазақтарымен болған қақтығыстарда талай ерлік көрсеткен Тоба Нияз 20 жасында батыр деген атаққа қол жеткізеді. 1910 жылы 35 жастағы Тоба Нияз батыр Жеменей болысының басшысы болып сайланады. Алайда тура осы жылы үлкен ашаршылық басталып, қазақ қырыла бастайды. Сол кезде жас Тоба Нияз туған елін құтқару үшін көп еңбек етіп, алғаш рет осы аштықтың басталуына кінәлі патша үкіметі деп ашық айта бастайды. Келесі рет Тоба Нияздың патшаға қарсы шығуы 1916 жылы жалғасады. Осы жылы шыққан патша жарлығы бойынша қазақ даласынан тыл жұмысына қазақтың жігіттері алынуы керек еді. Бірақ патша шенеуніктері Тоба Нияз басқарып отырған болысқа келгенде, Тоба Нияз оларға қазақтың жігіттерін беруден үзілді-кесілді бас тартып, айдап шығарады. Алайда Тоба Нияздың осы жолғы патша үкіметіне қарсы шығуы тек аяқталмай, Тоба Нияз тұтқынға алынып, 1917 жылы патша үкіметі құлағанға дейін абақтыда отырады. Абақтыдан шыға салысымен Тоба Нияз батыр сол кезде құрыла бастаған Алаш партиясына үлкен демеушілік көрсетіп, менен 100 жігіт ойыл кадет мектебіне жіберіледі. Олардың барлық шығыны менің есебімнен. Оқу бітіргеннен кейін оларды атпен, ер тұрманмен өзім жабықтаймын. Оқу бітірген соң жүздіктің әр біреуіне 20 жігіттен қосып, Адай полкын құруға көмектесемін. Менің көмегіме сен үлеріңізге болады деп Алаш ордаға уәде береді. 1917 жылы қазан төңкерісі басталғанда Тоба Нияз батыр оны үлкен үмітпен қарсы алып, кеңес үкіметін орнатуға белсене кіріседі. 1918 жылы Тоба Нияз батыр Маңғыстау революциялық комитетінің төрағасы болып тағайындалады да, яғни бүкіл Маңғыстауды басқарады. Бірақ қолына осындай үлкен билікті алған Тоба Нияз батыр бүкіл күш-жігерін туған елінің жағдайын жақсарту үшін пайдаланады.
1918 жылы Маңғыстауға Мәскеуден арнайы жіберілген Әли Бейжангелдин бастаған үлкен жасақ келіп түседі. Бұл жасақтың мақсаты Ақтөбеге қарай жылжи отырып Қазақ даласында кеңес үкіметін орнату еді. Негізінен орыстан тұрған бұл жасақ алайда қырылып кете жаздап олардың жанын Тобанияз батыр сақтап қалды. Бұл былай болған екен. Жангелдин жасағы Қазақ ауылының біріне келіп тоқтағанда орыс солдаттарының біреуі түрегеп тұрып өзенге дәрет сындырады екен. Сол кезде бүгін өзенімізді ластаса ертең елді қорламай ма деп ашуланған ел жұрт әлгі солдаттардың бычытын шығарып сабап қол аяқтарын байлап арбаға тиеп Әли би Жангелдинге қарай шабады. Сол кезде Әли би Тобанияз батырдың үйіне қашып барып елден кешірім сұрап Маңғыстаудан тайып тұрады. Бірақ Жангелдин осы оқиғадан кейін Тобанияз батырдың қандай беделге ие болғанын байқап, кейін Тобанияз батырға Қазақ дала өлкесінің төтенше комиссарының Маңғыстау уезі бойынша орынбасары деген бұйрықпен тағайындайды. Бірақ осымен Тобанияз батырдың ел үшін жасаған ерлігі тоқтамай әрі қарай жалғасын табады. 1920 жылдың басында Маңғыстауға атаман Толстов бастаған Орал казактары басып келеді. Кіргеннен бастап Қазақ ауылдарын аямай шауып тонаған казактарға күресті қарсы Тобанияз батыр ұйымдастырады. Адай жігіттерінен үлкен жасақ құрып, орыс казактарына аяусыз соққы беріп, 15 мың казактың тек 2 мың ғана тірі қалдырады. Сол кезде атаман Толстов Тобанияз батырдың алдына жығылып, араша сұрап, бұдан былай Адай еліне тиіспеймін деп уәде беріп қана құтылады. Бірақ атаман Толстов осы масқарасын ұмытпай, шетелге қашып кеткеннен кейін жазған күнделігінде былай деп айтқан екен. Для меня было бы счастьем увидеть кости последнего адаевца в музее. Ну а если вдруг я вернусь в Россию, то первым же делом расстреляю Тобанияза Алниязова. 1920 жылы Қазақ даласында большевиктердің ұйымдастыруымен бірінші бүкіл қазақстандық кеңестер съезі өтеді. Бұл жиынға большевиктер бірнеше арнайы баяндамаларды даярлап, аңқау қазақты алдап, өз ығына көндірмекші болады. Сол кезде трибунаға аяқ астынан Тобанияз батыр ытқып шығып, былай деп арнайы мәлімдеме жасайды екен. Менің елім көшпенді, малдың жайымен көшіп қонып жүреді. Мал жайылатын жер тар, шалғын шөбі, суы жоқ. Осындай жағдайдағы елге салық салуға бола ма? Нәтижесінде Тобанияз батыр өзінің туған Маңғыстау халқын кеңестік салықтан босатуына қол жеткізіп, Маңғыстау қазақтары 1942 жылға дейін ешбір кеңес салығын төлемеген екен. Сол кездері қазақ жеріне Хиуадан жиі қарақшылар келіп, жайбарақат ешкімге тимей жатқан Маңғыстау ауылдарын тонап отырды. Қазақ ақсақалдары Хиуа басшыларына бірнеше рет қойыңдар деп ескерту жасады. Ақыры шыдамы таусылған Тобанияз батыр Құрмаш секілді бірнеше қазақ батырларының басын қосып, 1921 жылы 3000 сарбазымен Хорезмге шауып кіреді де Хиуаны басып алады. Тек жергілікті Хорезм кеңестік республикасының басшылары Тобанияз батырға енді Маңғыстауға ешкім бармайды деп ант бергеннен кейін ғана қазақ әскері артқа қайтады. Осының барлығын ескере отырып, Мәскеу Тобаниязды орнынан алып тастап қамауға бұйырады. Алайда Тобанияз батырға жергілікті қазақ басшыларының шамасы жетпегендіктен оған енді бұлай жасама деп айтқаннан басқа ешбір шара қолданбайды. Тарихтан білетініміздей 1921 жылы Қазақ даласында үлкен аштық басталды. Кейін аштыққа қоса Маңғыстауда тырысқақ, яғни холера індеті де басталды. Осы кезде елін аман сақтап қалу үшін Тобанияз батыр басқарды. Біріншіден ол дереу Маңғыстау байлардың басын қосып, мал жинатып, қор жасап, барлық малынан айырылған қазақ ауылдарына осы қордан мал таратады. Сонымен қатар Астрахань, Самара, Саратовтан керекті құрал жабдықтар мен дән дақылдардың тұқымын алдырып, суармалы жерге бидай септіреді. Ал індетті тоқтату үшін Тобанияз батыр белгілі алаш қайраткері, керемет дәрігер Халил Досмұхамедовпен бірге бірлесіп, лазарет ашып, індетке қарсы вакцинацияны ұйымдастырады. Тобанияз батыр жастар саясатына да үлкен көңіл бөліп отырған. Мысалы, кеңес үкіметі тарапынан ақша бөлдіріп, Тиген, Жыңғыл, Буракөл, Ақшілік, Қопа деген жерлерде бірнеше мектеп, ал Форт Шевченко қаласында жетім балаларға арналған интернат аштырады. Ең кереметі, бұл мектептерде сабақ Ахмет Байтұрсынов жасаған әліппе бойынша жүргізілді. Кейін Тобанияз батыр осы мектептің озат оқушыларын әрі қарай Ресейдің жоғарғы оқу орындарына оқуға түсіреді.
Бирок Тобанияз батырдын туган элине жасаган эң басты кызметинин бири туган Маңгыстауды Казакстан курамына киргизүү. Бул жагдай булай өрбөгөн экен. 1870 жылга Адай көтөрүлүшүнөн кийин Адай уезинин патша өкмөтү 4ке бөлүп тастаган. Олар Маңгыстау приставдыгы, Красноводск уезы, Орал облусу менен Хива. Осы аркылы Ресей империясы Адай руун орус, өзбек, түркмендер менен араластырып жиберүүгө тырышты. Кейин патша өкмөтүн кулаткан большевиктер де осы ситуацияны сактап калууга тырышты. Бирок Тобанияз батыр кеңес өкмөтүнүн сайкал саясатын бирден түшүнүп, 1920 жылы Казак орталык аткаруу комитетинин кезекти жыйналысында сөз алып, былай дейт. Биз көршүлөрүбүз менен тату татты турабыз. Ашуу араздыгыбыз жок. Биз де түрк, түркмен де түрк, динибиз де бир ислам. Бирок алар табигатынан кызылбас элине тили де, дәстүрү де жакын. Ал биз маңгыстаулуктар түрктүн тобуна жатабыз. Казакбыз. 12 ата байулунун бири адайбыз. Тилибиз казак, динибиз ислам. Келешек урпак камышын Казакстанга кошулуубуз керек. Сол кезде Тобанияз батырдын усунусун Бакытжан Каратаев, Сейиткали Мендишев жана Назир Төрөкулов колдоп, акыры чечим кабылданды. Эң соңунда айтарым, Тобанияз батыр кандай үлкен лавазымда болсо да, эч качан кабинетте отуруп иш бүтүрмөгөн. Маңгыстаулык көнөкөз карыялардын айтуу боюнча, Төбөкөң эл ичиндеги арыздарды чечүү үчүн арнайы отау түгөтүн. Ол кисиге таңертең намазын окуп болгон соң шай беретинбиз. Шайда асыкпай өтө көп ичетин. Шай дастарханын жинагандан кийин арыз айтуучуларды чакыратын. Шабармандарын жиберип, жоопкерлерди алдыртатын. Төбөкөң түскү тамакка чыкпайтын негизинен шубатпен гана аттанатын. Содан кешки намазга дейин адам кабылдайт. Яғни Тобанияз батыр күнде ел мәселесін шешу үшін кемінде 12 сағат қозғалмай отырып жұмыс жасаған. Ең қызығы, шешім қабылдау барысында Тобанияз батыр көбінесе қазақтың әдет-ғұрпы мен шариғатқа сүйенген. Мысалы, қылмыс жасағандарға құн төлетуге тырысты. Ал Маңғыстау уезіндегі милиция, сот, прокуратураға жұмыс кезінде міндетті түрде қазақтың билері алқасымен ақылдасуын талап етті. Сонымен қатар, Тобанияз батыр Совет өкіметінің өкілі болса да, өзінің қасынан дін өкілдерін тастамай, атақты Абдулла Хазрет секілді дінбасылармен керемет жолдас болған. Осындай халыққа жақын болу саясатын Тобанияз батыр күллі Қазақстанға таратуға да тырысты. Мысалы, 1922 жылы Қазақ орталық атқару комитетінің 3-ші съезінде Тобанияз батыр үкімет мүшелеріне: «Халықтар аламайсыздар, халықпен байланыстарыңыз жоқ, сондықтан қазаққа не керек екенін қайдан білесіңдер» деп беттеріне басқан. Бірақ бұл сөздер большевиктерге ұнамай, ақырында Тобанияз батырды осы атқару комитеттің мүшелігінен алып тастайды. Әрине, Тобанияз батырдың осындай ұлтжандығын және әділдігін қазақ елі де байқап түсініп, оны төбесіне көтеріп құрметтеді. Адай елінде егер Тобанияз аузын ашса, бесіктегі бала жылағанын қояды деген сөз әлі күнге дейін айтылады. Сондықтан маңғыстаулықтар оны хан деп атап қатты құрметтеді. Ол жылдары Адай елін кеңес үкіметі емес, Тобанияз басқарды. Төбекең айтты десе болды, әрбір іс сонымен бітетін. Ал бұл болса, большевиктерге әрине ұнамады. Ақыры аңдыған жау алмай қоймайды дегендей, кеңес үкіметі бұл Тобаниязды тоқтатпаса, ертең үлкен қауіп төнетінін түсініп, 1922 жылы Тобаниязға ұлтшыл, діндар, банды деген айып тағып, Маңғыстау басшысы қызметінен босатып, түрмеге жабады. Бірақ кейін адайлар көтерілуінен сескеніп, Тобанияз батырды абақтыдан босатып жібереді. Сонымен қатар, Тобанияз батырдың босатылуына Әбдірахман Айтиев пен Бақытжан Қаратаев та қатты көмектесті. Босатылған Тобанияз батыр осыдан кейін ешбір жоғары лауазымға тағайындалмады. Бір жыл жұмыссыз, сот пен прокуратура қадағалауында жүрген батыр тек 1924 жылы ғана Маңғыстау уезінің қатардағы салық инспекторы болып қызметке тұрды. Алайда биліктен шеттетілсе де, Тобанияз батыр ел құрметінен айырылмады. Мысалы, Голощекиннің өзі 1927 жылғы Қызылордада өткен 4-ші бүкіл қазақтық партия конференциясында Адай округін әлі күнге дейін Адай князі Әлнияз басқарып отыр деп айтуының өзі елдің Төбекеңе деген құрметінің әлі де бар болғанын анық дәлелдейді. Бірақ кеңес үкімет өзінің жауларын ешқашан кешірмеген. Сондықтан 1928 жылы Тобанияз батыр қайтадан қамалып, оны бірден Ақтөбеге алып кетеді.
Ақтөбе түрмесінде аяусыз тепкіге түскен батыр басынан НКВД-нің барлық қинауларын өткізді. Ақыры Тобаниаздан ешқандай куәлік ала алмағаннан кейін НКВД оны Алматыға ауыстырып, Алматыда 1930 жылы 9 қазан күні атып тастайды. Ең өкініштісі, Тобанияз батырдың моласы қайда, қайда жерленгені осы күнге дейін белгісіз. Міне, Тобанияз батыр деген батыр осындай болған. Қазақ үшін, қазақ тілі мен қазақтың діні үшін ешкімнен де қорықпай, сескенбей шайқасқан батырдың есімі әрине бүгін Қазақстан тарихына оралу керек. Бұл да біздің тарихымыз, бұл да біздің батырымыз ағайын.